Piyaz önümün elden şığaruğa tıyım salındı. Elimizde kanktardın ortasında piyaz eksportin 3 ayğa şekteytin zan kabuldangan edi. Endi bul şekteu şarası jarta jılğa sozuluğu mümkün. Oğan ne sebep? Bugünde Şimkent pazarlarındağı piyaz bağası kanday? Korda kanşa önüm bar? Arıptesim Kuntu Arınbek zerttep kördü. Елімізде пияз экспортына шектеу қойылды. Ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеевтің айтуынша, бүгінде Қазақстандағы қоймаларда 100 мың тоннаға жуық пияз қалған. Ал шымкенттіктер бір жылда 24 мың тонна пияз тұтынады екен. Соның ішінде бір айда орта есеппен 2 мың тоннаға жуық пияз қазақстандықтардың, соның ішінде шымкенттіктердің тамағын тәттетеді. Көрші Ресей мен Өзбекстандағы пияз бағасының өсуі Қазақстан нарығына да әсер етпей қоймады. Ауыл шаруашылығы министрлігі елімізде пияз тапшылығын болдырмау және бағаны тұрақтандыру мақсатында экспортқа шектеу енгізді. Алайда баға өсімі әлі тоқтар емес. Бір аптаның өзінде ел аумағында пияз 2 есе қымбаттаған. Шымкент базарларында да баға өскені байқалады. Көтерме базардан көкөніс алып шағын дүкенде сататындар тұтынушының қолына жеткенше тағы көтеріледі деп алаңдайды. Осы бала шағаның қамы деп жүрген адамыз. Келдім, пияздың қамы 300 теңге килограмы. Мен қазір 60-70 мың газет жалдап, қанша жерге барам? Шардара қайда, біреу қайда, дұрыс па? 300 теңгені алып тұрмын. Мен қай ойаққа барғанша 350-340 теңге болады мен жолымды қосқанда. Сонда мен 10 теңге, 15 теңгені артық қоя алмаймын. Ол масқара ғой. Қазір мен сәбізге баратырмыз, картошкаға баратырмыз. Бәрі бағасы көтеріліп кеткен. Оны ешқандай қадағаламаймын ешкім. Қадағалайтын мекемеде органдар қайда қарап отыр? Бізге келеді, кішкентай шағын базарда жұмыс істейміз. Неғып қымбат дейді. Ишқа доказ ете алмайсың, мынақта 300-ден алдым деп айта алмайсың. Оны сенбейді ол жерде ешкім. Мұл пияздың бағасы 300, біз мен 350 сатуым керек барғанда. Кемі. Сауда және интеграция министрлігінің мәліметінше, дәл осы көкөніс түрінің қымбаттауына күннің күрт суығы әсер еткен. Ал базардағы сатушылар диқандардан өнім алу қиындағанын айтады. Сортталған 300 теңге, сортталмаған 295 теңге. Қабы? Қабы, иә. Бір қапта қаншадан? 37 кило, 35 кило сатады. Сонда қабы қанша теңге болады? 10 мыңнан асады, 10 мың жобасы. Дихандар бермей атыр. Дихандарға байланысты, иә. Дихандар шамалы төмен берсе, төмен айып, төмен сатамыз. Базар өкілінің айтуынша, даурығуға еш негіз жоқ. Қорда қажетті өнім көлемі жеткілікті, сұранысқа қажетті тауар бар. Бастысы халық даурығып, өнімді көп сатып алып, бағаны қолдан көтеріп алмау керек дейді. Біздегі мынау пияз мәселесіне байланысты қаладағы болып жатқан дүрбелеңге айтарым, базардағы пияз қоры бізде өте көп жеткілікті. Күнделікті бізде пияздың қоры 300-500 тоннаның арасында. Ешқандай дүрбелең сап, жаңағы пияз жетпей қала деген пияздың бағасы көтеріліп деп ары бері шапқылап әуреге салудың қажеті жоқ. Пияздың қоры жеткілікті, тұрақты. Енді пияздың бағасы бұл нарық болғаннан кейін өз сұранысқа байланысты бірде көтеріледі, бірде түседі. Енді пияздың қоры жеткілікті. Ешқандай дүрбелең сап, ары бері бір-біріңізге айтып, ойбай пияз таусылып отыр деп базарға қарай шапқылай берудің қажеті жоқ. Қалалық ауыл шаруашылығы басқармасының өкілі Шымкентте әлеуметтік маңызы бар тауарларға арнайы баға бекітілгенін айтады. Бұл тізімге пияз да кіреді. Оның бағасын белгіленген бағадан 15% артық сатқан дүкен иелері жазаланады. Пияз өніміне қатысты айта келсек, пияз өнімі Шымкент қаласына Жамбыл облысынан тасымалданады. Сол себептен аталған өнімнің бағасы тікелей өндірушіге тәуелді болып табылады. Бүгінде қалада қорда жеткілікті, сауда желілерінде де, сонымен қатар қоймаларда да. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларын, осы 19 тауарды шекті сауда үстемесі 15%-дан аспау керек. 15%-дан асқан жағдайда кіші субъектілерге 10 айлық есептік көрсеткіш, ортаға 75, іріге 300 айлық есептік көрсеткіш не қалады? Айыппұл салынады. Тұрғындар үй жанындағы дүкендерде әлеуметтік азық-түлік бағасы негізсіз көтерілсе, 24-75-41 нөміріне қоңырау шалып, арыз тастай алады. Ауыл шаруашылығы басқармасы тиісті мониторинг жүргізіп, қатаң шара қолданады. Шымкент қаласындағы ең ірі көтерме базарлардың бірі Жібек жолы базарында пияз қоры жеткілікті. Ал саудагерлердің айтуынша бағаның қалай болатыны нарыққа байланысты. Күнту Арынбек, Айбек Бекбау, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.